Армысыздар, қадірлі көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Алдымен еліміздегі соңғы жаңалыққа ойыссақ. Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласында емделген екі азамат сырқатынан айықты, ауруханадан шыққандары жөнінде мәлімдеме алдық. Бұл жаңалыққа қуанғанымызбен артынша министрлік өкілдері індет жұқтырғандардың көбейгенін айтты. Соңғы мәлімет бойынша елде COVID-19 вирусы 109 адамнан анықталды. Біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Қандай да бір көкейгесі сауалыңыз болса, қадірлі көрермен WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы және сондай-ақ байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген хабарласыңыздар, қоңырау шалыңыздар. Ал біздің студия қонағы Алматы облыстық кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының бөлім басшысы Айгүл Садырқызы. Айгүл ханым, студияға қош келдіңіз. Нарықтағы бағаның құбылуына байланысты оны қадағалауға арнайы жұмыс тобының құрылғанын білеміз. Оның бірі сіздердің басқарма. Енді осы жерде халыққа түсінікті болу үшін алдымен кейбір нәрселердің басын ашып алайық. Сіздердің мекеме нақты қандай жұмыстар жүктелді? Дәл қазір құзырларыңызға не кіреді? Біздің құзырға қазіргі күнде мониторинг 19 түрі әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бойынша мониторинг жүргізілуде. Егер біз бұрын бір жетіде бір рет жүргізсек, қазіргі мына төтенше жағдайменен байланысты күнделікті мониторинг жүргіземіз сауда нүктелерінің бойынша. Жаңағы 19 түрлі азық-түлік деп қалдыңыз. Бастапқы бір бесеуін атап жіберіңізші, бұған қандай азық-түлік кіреді? Көрермендерге түсінікті болсын. Біріншіден бізде ұн, бірінші сұрыпты, нан, фармовой дейміз, бірінші сұрыпты ұннан. Одан кейін күріш, қант, тұз, пияз, картоп, тағы да басқалар, сүт, айран. Халық күнделікті тұтынатын. Күнделікті тұтынатын азық-түлік. Керекті. Керекті. Демегенде сіздер бағаны бақылауға аласыздар. Да. Қандай заңға сүйеніп жұмыс істейсіздер? Енді біз бағаны алғанда біздің өзіміздің сауда реттеу заңымыз бар. Қазақстан Республикада сауда реттеу заңы. Оның тармағы бар, цена образование дейміз. Сол заң бойынша жұмыс жүргіземіз. Күнделікті мониторингті алып, анализ жасап, талқылаймыз. Байқаймыз, бүгінгіге қарағанда қандай баға кеше, қандай баға болды, бүгін қанша пайызға өсті. Одан кейін біз талқылау жасап, оны біріншіден облыс басшыларымызға жеткіземіз, одан кейін министерствоға жібереміз. Дәл қазіргі мынандай жағдайда, төтенше жағдай уақытында баға қалай болып тұр? Топ құрылды ма? Тексеріп жатырсыздар ма? Қазір бүкіл бізде облыста өзімізде сондай жұмыс тобы құрылған. Тағы да осындай аудандарда 19-20 аудан мен қалаларда жұмыс тобы құрылып, жұмыс жасап жатыр. Жедел ақпарат деген бізде горячая линия бар. Қауырт желі. Иә. Ода тағы бүкіл ақпараттар, қандай арыздар түседі, мысалы, қандай адамдардың халықтың ұсынысы бар, соны бәрін қарап, ескеріп, сондай шешім қабылдаймыз. Қазір баға өсті ме? Қазіргі күні да өсіп жатыр баға. Себебін айтасыз ба? Не себепті? Себебі өйткені бізде мына оптовиктар дейміз, оптовый оптовиктар. Көтерме сауда. Көтерме, да, көтерме саудалар, сауда нүктелері сол кісілер кішкене енді көтеріп жатыр. Өйткені бұрын бұл азық түлік өздері өнімшілерден келіп түссе, бізде қазір айтады посредниктер араларында бар. Демек бұған дейін өндірушілерден алып отырды. Қазір ортадағы алып сатарлар. Делдалдар жұмыс істеп жатыр ма сонда? Делдалдар жұмыс жасап жүр. Өйткені біз қазір байқаймыз. Егер бұрын кешен баға, былай айтайық, мәселе Ақсу қант заводының қанты кеше 190 теңге болса, бүгін 192 теңге болды. Сонда ол қалай, не үшін көтерілді. Сол қант, сол заводтікі производитель деп айтайық. Заводтың бағасы соғалпы. Арасында сондай посредниктар кіреді. Одан кейін біз бұны осындай бізде фактор болса, оны біз өзіміздің бәсекелестік қорғау және дамыту комитетінің Алматы бойынша департаментінің өкілдеріне жеткіземіз. Дәл қазіргі мынандай уақытта халық дүрлігіп кетпеу үшін, баға аспандап өспеу үшін енді нақты бір бағаларды қойып тұрақтандырып отыруымыз керек қой. Дәл осы бағаны тұрақтандыру үшін сіздер қандай да бір әдіске көшесіздер ме? Қалай тұрақтандырасыздар бағаны?
Қазіргі енді бізде бұрын өзіміздің шекті бағаларымыз, пороговый бағаларымыз деген болған. Мысалы, өзіміздің Алматы облысына 3.90 бойынша кәдімгідей утверждаться нақтылған өзіміздің шекті бағаларымыз болған. Ал қазір төтенше жағдайменен байланысты ол шекті бағалардың үстінен бізге тағы нақты бағалар болады. Нақты предельные цены дейміз. Алдағы уақытта. Да, алдағы уақытта 1-2 күнде біздің өзіміздің Алматы облысымыздың сондай предельный бағалары қарастырылып атыр қазір үкіметте бізге келеді. Одан кейін сол нақты бағадан егер өсу болса, сол кезде шаралар қолданылады. Мәселен, күні кеше ғана осы аптаның басында жоғарғы сорттағы ұнды 12 мың теңгеден 50 келісін алдық деп осы әлеуметтік желіде жазбаларды оқыдық. Негізгі осы ұнның шекті бағасы қаншаға дейін болуы керек? Біздің қазір біздің бүгінгі күнде ұнның бағасы, шекті бағасы 147 теңге. Бір келісі. 147 теңге. Ал егер мына төтенше жағдаймен байланысты предельный цена дейміз, ол енді бізде кішкене жоғарылау болады. Енді оны біз 1-2 күнде сіздерге жеткізе аламыз. Қазір мен айтамаймын енді қандай баға утверждаться етілді деп. Жақсы, мынау енді күнделікті тұтынатын тауар бағасы өсті. Мұны әлеуметтік желіде жаңағы жұрттың жарысы жазып жатқанын күн сайын өзіңіз де көріп жүрген шығарсыз. Халықтың бәрі біледі, оны жасырып қала алмаймыз ғой. Мұндай жағдайлар, мысалы үшін, аудандарда тіркелгендер болды ма? Қаладан бөлек. Бағалар өсу фактілер. Заңсыздыққа. Заңсыздыққа да. Ондай бар фактылар. Мысалы, қазір бір факты. Бізде мына қалада 2 магнум бар. Бір магнум мысалы Қараталда, екінші магнум мына Ракишева көшесінде. Айгүл ханым, сөзіңізді бөлейін. Қазір жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосып алайық. Қайырлы күн көрермен. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз бе? Мен сізге сұрақ қояйын дегем. Иә, тыңдап тұрмын. Например, продуктылар, ұнның бағасы, қанттың бағасы, магазиндерде бәрінің бағасы ұшып тұр, майдың бағасы, сонда оны кім қадағалайды? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Сіз қай өңірден хабарласқансыз? Мен Жамбыл районынан хабарласып тұрмын. Бізде магазинде 300 бірден кеше теңгенің, например, Султан кеспесі салтанатына магазиндерде 500 теңгеден қазір сатылады. Оның бағасы 10800 теңгеден 50 килограмм. Қабыт деген 250 теңгеге шықты. Айға 200 теңгеден қосылды. Бірінші сорттағы ұнды алып отырсыздар ма? Көрермен, бірінші сорттағы ұнды 10000 теңгеден алып отырсыздар ма? 10800 деп тұр, бірақ алмадым өзім. Нақты Жамбыл ауданының қай ауылы, қай қаласы екенін айта кетесіз бе? Ұзынағаш ауылында. Ұзынағаш ауылында. Жақсы, түсінікті, рахмет сауалыңызға. Ал продуктыларды қадағалайтын адамдар ма? Жауап береміз. Бізде Жамбыл ауданында болса, жұмыс тобы бар. Сол ауданда, Ұзынағашта. Сол жұмыс тобына біз бұл факты хабарлаймыз. Ертең күні барып, сол магазиндермен, дүкен иелерменен сөйлесіп, сондай бір шара қолданып, сондай жұмыс жүргіземіз. Осындай заңсыздыққа барып, жаңағындай көзсіз бағаны өсіріп жібергендерге қандай да бір жазаны тағайындау сіздердің құзыреттіліктеріңіз ме? Жоқ, басқа орган өкілдері қарай ма? Жоқ, біз құзырлы орган емеспіз, біз тек қана әкімшілікпіз. Біздің қолымызда тек қана мониторинг, анализ и тұрақты қорынан интервенция жасау. Мысалы, осындай баға өскен жерлерде. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы күн көрермен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Есім Асхат, Алматы қаласынан хабарластырым. Іле ауданына Қасық ауылынан. Іле ауданы. Іле ауданы. Иә, иә. Іле ауданында Қасық селосынан хабарласып отырмын. Мен кеше ғана аптека жайлы айтып жатырмын, азық түліктің несі ғой, аптекада мына дәрі дәрмектер. Соның бағасын қалай реттеуге болады, және жай қарапайым масканың өзі 250 теңге, спиртовка кішкентай ғана 50 теңгелік, 80 теңгелік спиртовканы 500 теңгеден алып отырмын. Осыны қалай қадағалауға болады. Және продукты жаңа Ұзынағаш жақта айтып жатыр, оның бағасы 10800 деп. Бізде де дәл сондай. Кішігірім мини-маркеттердің өзінде. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Иә, Айгүл ханым, жалпы осы азық түліктен бөлек басқа да тұрмыстық заттарға бағасына сіздер қарайсыздар ма? Жоқ, біз қарамаймыз, но бірақ та біз бір
жұмыс тобында болғаннан кейін мен айтамын, бізде жұмыс тобында управление здравоохранения дейміз. Сол жақта есть комитет по контролю дейді, за аптеками, вот аптека управленияларда қарайтын ассоциациялар бар өздерін аптекаларын. Вот сол кісілерге біз мына ақпаратты жеткізіп, осы арызды ертең күні олар осы жұмыс жүргізіп бізге жауап береді. Жақсы, енді тағы да көрермендерге түсінікті болу үшін нақтылай кетейікші. Сонымен мынау халық азық-түлік бағасының дәл осындай заңсыздыққа барып, жаңағы шектен тыс өсіп жатқанына өздері куә болса, сол жерде болса, қандай да бір суретке түсіріп жолдайма, сіздерге қалай хабарласады, жаңағы қауырт желіні айта кетсеңіз, нөмірін. Бізде мына өзімізде қазір горячая линия дейді енді, жедел ақпарат линиясы бар. Вот горячая линия бізде өзіміздің управление предпринимательствода электронный адресі UPIR. industry.gov.kz деген біздің өзіміздің электронный адрес бар. Телефонымыз біздің приемныйда 32-95-58. Любой уақытта жауап бере аламыз осы түскен арыздарға. Тағы да бізде мына область бойынша 20 аудандарда өздерінің отдел предпринимательствоның бәрін телефондарыменен электронный адрестары. Осы біздің кірсеңіздер, UPIR-дің өзіміздің управление предпринимательствоның сайтына кірсеңіздер табасыздар. Жақсы, түсінікті деп ойлаймыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш, көрермен. Алло, сәлеметсіз бе? Мен Алматыдан звондап тұрмын, Іле ауданынан. Бәрін телевизорда неге жазып қоймайды бағаларын? Реальностьна стандартына бәрін жазып қойса, что бәр жерде бір единоцена отыратын. Сұранатын сұраныдеен. Алло. Жақсы, көрермен, рахмет, сауалыңыз түсінікті. Көрерменіміздің айтуынан түсінгеніміз енді нақты бағалардың барлығын көрсетіп қойса. Иә. Ол енді бағалар 1-2 күнде бізге келсе, уже қарастырылған, утверждённый бағалар келсе, біз оны обязательно өзіміздің сайтқа қоямыз. И бүкіл жерде осы жедел ақпаратпен жібереміз. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирде қызмет етеміз, сондықтан қандай да бір сауалыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыз. Қоңырау шалыңыздар, біздің байланыс нөміріміз және WhatsApp желісінің нөмірі экранның төменгі жағында көрсетілген, сол бойынша хабарласыңыздар. Тағы бір хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш. Бізде мен құрбан ауылынан хабарласып, көрермен, кішкене қаттырақ сөйлесеңіз, дауысыңыз естілмей тұр. Естілмейтін болады. Ұзынағаш ауданынан хабарласып. Ұзынағаш. Бізде мына адем деген магазинді оның бағасы 10-11 мың. Алдында рожкилерім келген болып қалған, қазір 4-5 теңге. Бұл майларымыз 3 мыңға дейін шықса келеді. Сондай, соны бір кетеді. Жақсы, рахмет, көрермен, сауалыңызға. Тағы да сол Ұзынағаш өңірінен ғой. Иә. Тағы біз Ұзынағаш өңіріне осы бәсекелестік қорғау және дамыту комитетінің Алматы бойынша департаментінің өкілдеріне береміз. Өйткені бұл олар табу керек, бұл мәселе қай жерден шығып жатыр. Ол крупный егер оптовик болса, егер оның нарықта, именно Ұзынағашта 5%-тан көп болса, оның өнімдері сатылып жатқан, сол кісіге шаралар қолдану керек. Яғни 5%-дан асырғандарға шара қолданады. 20% емес. 5% это товар, который рынок занимает. Это количество товара. 5% баға емес. Ал негізі қанша пайыздан жоғары болса? Ал негізі бізде енді қазір мына нақты бағалар болғанда, сол кезде уже шығады. 20%-дан ары сияқты еді ғой. Жоқ, ол бұрын болған, бізде 15%-тан предельный баға деген қолдану керек болатын. Ал қазір мына төтенше жағдаймен бойынша сол предельный бағаны, ол бұрын жұмысы көп болатын. Оны мысалы публичный слушание өткізу керек еді, өкім шығару керек, обсуждать ету керек, юстицияда регистрировать ету керек. Ол предельный баға шыққанға 1.5 ай өтеді екен, 45 күн. Это ең аз дегенде. Ол уақытта нарық қой, рынок. Баға бүгін былай, ертен былай ауысып кетеді. Сол үшін мына төтенше жағдай бізге қазір правительство сондай мералар қолданып жатыр. Сол нақты бағаны тура тез арада бізге қазір 1-2 күнде жібереді. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш, көрермен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Мен Естелді ауданынан хабарласып тұрмын. Сіздер бүгін көтеріп жатқан мәселен
өте дұрыс деп ойлаймын. Бірақ бұл шешілмейтін мәселе, сұрымды айта кетейін. Бізде бір баға көтерілсе, ол ешқашанда төмен түспейді біріншіден. Мен өзім талай құла болдым. Жеке кәсіпкерлерге барып, енді комиссия барып, бағаларды түсіріңдер деп айтқанда, олар біз налог төлейміз, мен жеке кәсіпкермін, мен үкімет қорғайды, мен өзім білемін деп олар сөйтіп айтады. Сол үшін олар ешқашанда бағаны түсірмейді қазір. Тем более мына карантин кезінде оларға тіпті жақсы болды деп жеке кәсіпкерлер маған өкпелейтін бұлар тыңдап отырған. Бірақ бізде жеке кәсіпкерлер осындай бір қиын жағдайда, халыққа бір қиын жағдай туғанда бағаны көтеріп тастап өздерінің қалталарын ойлайтын шығар. Көрермен, нақты сауалыңызды қойсаңыз. Сол үшін енді шында да бір горячий линия, бір мынандай телефон болса, міне бәленбай жерде осындай бағамен сатып жатыр деп халық кішкене сол жерге звондап айтар еді. Бүгін айтып қоясыздар, ол бәрі ол баға ертең өште береді, ол шешілмейтін мәселе. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға, түсінікті. Енді бұл бағаның көтеріле беруі жаңағы салықты сылтауратады деп жатыр, енді оны да жоққа шығара алмаймыз ғой, Айгүл ханым. Тағы да бір жаңа қауырт желілеріңізді көрермендер үшін бір рет қайталап өтсеңіз, кімге хабарласады, қалай арызданады? Мына бізде енді жедел ақпарат осы біздің өзіміздің управление предпринимательства индустриально инновационного развития Алматинской области өзіміздің электронный адресіміз бар, upir@industrio.gov.kz. Ол біздің сайтымыз, сол сайтқа любой уақытта жазып жібересіз ба, қалай жібересіздер. Енді тағы да телефонымыз бар, 32-95-58. Это горячий телефон дейміз, осы телефонмен хабарласуға болады. Ал мына аудандарда енді өзінің әр ауданның осыны қазір сұлай келіссек, мы берейік бұны горячий линияменен, можете бегущий строкамен жіберуге. Бәлкім әрбір дүкеннің алдына да іліп қоюы мүмкіндігі бар шығар сіздерде. Бәлкім солай да жұмыс істейтін шығар. Біз сөйтіп мына таратамыз осы телефондарды, ақпаратты. Енді қазір жан жақта төтенше жағдайда әртүрлі әлеуметтік желілерде, Facebook парақшасында, жаңағы Instagram парақшаларында осы бағамен күрес басталып кеткен сияқты. Қазір баға бақылауда деген Facebook парақшаларының түрлі-түрлісі ашылып жатыр. Әрбір өңірден соған жазса да болады ғой. Енді WhatsApp желісі арқылы келген екен, сәлеметсіздер ме? Қарасай ауданы Қаскелең қаласындағы базарларда азық түлік ұн май бағасы өте қымбат. Сұйық майды 750 теңгеден алатын едік, бүгін 950-ден алдық. Базардағы магазиндер дейді, базар ішіндегі. Ұнның 2 килограмын 600-ден алдық, бұрын 300 теңге болатын дейді. Бұған да қандай да бір шара қолдану керек шығар. Да, бұған да енді осындай шаралар қолдану керек. Қарасай ауданының жұмыс тобына бұл жеткізіледі. Одан кейін олар нақты барып қарап, мониторинг жүргізіп, сондай талдау жасап, бізге причинасын табу керек. Неліздің бұл необоснованный дейді ғой, рост цен болса, онда шара қолдану керек. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменнің бар екенін ескертіп жатыр. Қайырлы кеш көрермен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Сізді тыңдап тұрмыз. Мен Наурызбайский районынан хабарласып тұрмын. Наурызбай ауданы. Алматыда, иә, Алматыда Наурызбайский районынан. Мен мысалы өзім 2 килограмм ұнды, 20 килограмм ұнды 12 мың теңгеге алдым. Енді сол осындай анасы айтып отыр ғой, мысалы бағаны енді жеңіземіз, енді бәрін реттейміз деп. Соны алдын ала реттеуге болмас па еді? Қазір уже бүкіл магазин бәрі қымбаттап кеткен. Қарапайым халыққа соғып жатыр ғой. Рахмет көрермен. Орызбай ауданынан да. Тағы да ұнның бағасына қатысты 50 келілік ұнды 12 мың теңгеден алдық деп жатыр Наурызбай ауданы. Енді бұл да енді мен байқап тұрмын, бұл наверное тоже перекупщиктар. Вот сол перекупщиктарменен жұмыс жүргізу керек. Енді осы жерде бір нәрсені нақтылайықшы, Айгүл ханым. Дүкен базардағы тауар бағасын мысалы үшін сіздер тексеруге барғанда біздегі заңға сәйкес кәсіпкерлерге алдын ала ескертіп баратын едіңіздер. Төтенше жағдайда дәл қазір қалай? Жоқ, қазір ешқандай ескерту жоқ. Таңертең күнде біз сағат 9-дан 10-ға дейін осы сауда нүктелерін аралап тұрып, бағаларды жазып келіп, одан кейін талдау жасаймыз. Ешқандай уведомление ешқандай бермейміз, өйткені бұл төтенше жағдайменен байланысты. Мониторить етеміз бағаларды. Сіздердің басқарма алдағы уақытта дәл осы төтенше жағдайға қатысты қандай істерді жоспарлап отырды және қандай істер атқарылады, эфир соңында айта кетсеңіз. Мархабат.
А енді бүгін тұрақты қор бізде жұмыс жасап отыр ғой. А мына мысалы Арбатта осы демалыста сатып отыр. Қантты 180 теңге деген. Ал енді 20 ауданға жіберілді 20 тонна қанттан. Енді ол қазір ауданда 190 теңгеден сатып отыр. Өйткені жұмыс жолын шығындары бар. 190 теңгеден қант, ақсу қантын сатып отыр. Ол тұрақты қорындыкі. Тағы да бізде енді алда осындай 1 миллиард теңге біздің Алматы облысынан бөлінеді осы тұрақтандыру қорына. 500 миллионы мына бізде ірі сауда орындары, Magnum дейміз, Small, сол орындарға беріледі, целевой займы дейміз. Бұл оборотная схема дейді. Бұл ақшаны береміз да, бірақ та нақты бағаларымызды жеткіземіз 19 түріне осы азық түліктің. Сол 19 түріне сол нақты бағадан олар өсірмей, сол бағадан төмен сатып алады, а бірақ та өсірмейді. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Мен Талғорын қаласынан звондап тұрмын. Мына Мактуб дейтін Қаратаудағы Мактуб дейтін магазинде картошканың бағасы 180 теңге, ұнның бағасы қудай, қанттың бағасы 250 теңге. Айта берсек, продукт бағасы өте қымбат. Неден, неліктен, неге контроль ұстамайсыздар? Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Ірі сауда орындарындағы. Да, баға. Вот мына как раз осы жұмыс жүргізілсе енді, мына ақша бөлініп берілсе, одан кейін біз қатты контроль жасаймыз. Әлеуметтік дүкендер қазір жұмысын жасап жатыр ғой. Әлеуметтік дүкендер жұмыс. Ол жерде баға тұрақты. Иә. Мәселен, бір қап ұнның бағасын айта аласыз ба? Бірінші сорттағы. Дәл қазір қанша теңгеден сатылып жатыр? 130 теңгеден бізде. Бір келісі. Да, бір келісі. Өйткені біз мына 6000 тонна ұн сатып алынды. Осы біздің тұрақты қорына. Нанның бағасын ұстау үшін 52 наубайханаларға бұл ұн 90 теңгеден жіберіліп жатыр. 40 теңгесін біздің бюджеттен субсидияландырылып жатыр. Сонда 90 теңгеден алған ұннан наубайханалар 85 теңгеден нанды шығарып, сауда нүктелеріне жіберіп, сауда нүктелері 90-нан асырмау керек бағаны. Қазір бізде нанның бағасы 150 теңге бір келі, 600 граммдық булка формовая, значит 90 теңге. Сіз айтқан азық түлік қоры шамамен қанша уақытқа жетеді? Енді қазір 500 миллионға тағы, бағана айтып кеттім ғой, 1 миллиард алғаннан 500 миллион целевой займға берілсек, 500 миллионға закуп аламыз тағы. Осындай керек, 19 әлеуметтік мағынасы бар азық түлік сатып алынады. И осы потребность бойынша саналып, сатып алғаннан кейін сауда нүктелері. Жақсы, рахмет, осы жерде бізде санаулы минуттардың қалғанын ескертіп жатыр. Бір қоңырау қабылдап алайық, сонымен түйіндейік. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз. Әмен мына тәтемізге бір айтайын деп едім. Тыңдап тұрмыз, қай өңірден хабарласып тұрсыз? Илинский районнан, Ашыбұлақтан. Іле ауданы, иә. Поселке Жәпек Батыр, барлығында продукты қымбат. Баяғы кезінде народный контроль болатын еді, қазір народный контроль жоқ. Кәсіпкерлер өздері әкеледі, қосады, бір халықтың жағдайын көтереді, халық бар шығар. Сол сіздер бір контроль жоқсыздар, сіздер өтініш. Біз шықпай отырмыз, айттыңыз шықпай отырмыз біз. Рахмет көрермен, сауалыңыз түсінікті. Осы Ашыбұлақ өңіріне жаңағы Іле ауданы деп жатыр, Қарасай ауданы деп жатыр, Жамбыл ауданы деп жатыр. Осының бәрін бақылауға алатындай мамандарыңыз жеткілікті ме? Жұмыс тобы бар ма ол жақта құрылған? Жұмыс тобы бар. Әр ауданда жұмыс тобы бар. Жұмыс жасалып жатыр. Сосы бағанаға айтылған осы арыздар бәрі сол кісілерге жеткізіліп, құзырлы органдарға жұмыс жүргізіледі. Жақсы, рахмет. Мынау қауырт қызметтеріңіздің арасында азғантай ғана уақытыңызды бөліп, бүгін сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымызды айтамыз. Жақсылықта жүздесейік, бастысы. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Мен сіздермен ертең сағат түскі 12-ге дейін қоштасамын. Ертең несиеге қатысты мәселе көтереміз. Банк өкілдері студия қонағы болмақ. Ендеше Жетісу арнасымен бірге болыңыздар. 12:00-де жүздескенше аман сау болыңыздар. Аман сау болыңыздар.